Семейде Абай әлем кітаптар топтамасының көрмесі өтуде. Шара Абай атындағы кітапханада ұйымдастырылды. Көрмеге шығыс өңірінен шыққан 10 ақын жазушының 16 том кітаптар қойылған. Абай әлемі кітаптар топтамасы елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметовтың бастамасымен шығарылды. Негізгі мақсаты шығыс өңірінен шыққан танымал тұлғаларды, ақын жазушыларды, жас таланттарды таныту, оқырмандарды көркем шығармалар арқылы елді жерді сүюге тәрбиелеу. Жастар жылына байланысты кітапханамызда түрлі шаралар өтіп жатыр. Осы жастарымызға осы таяуда ғана шығарылған сиясы кеппеген танымал тұлғаларымыздың шығармаларын таныту мақсатында кітап көрмесін ұйымдастырып отырмыз. Кітапхананың мақсаты кітапты шығарғаннан кейін оны жастарға әбден таныту, оның мазмұнын ашып көрсету. Міне осы мақсатта біз жастарымызды осы көрмеге көп қамтудамыз. Өткен жылы шығыс өңірінен шыққан 10 қаламгердің шығармаларынан құралған 16 том оқырман қауымға жол тартты. Кітап көрмесіне таяуда жарық көрген әдебиетіміздің шамшырақтары Абай Құнанбаевтың, Шәкәрім Құдайбердіұлының, Мұхтар Әуезовтің, сондай-ақ кезінде Азданамен жарық көрген Төлеу Көпдіковтің кітаптары қойылған. Келушілер Медеу Сәрсеке, Анатолий Иванов, Борис Щербаков сынды жазушылардың кейінгі шығармаларымен де таныса алады. Жастар несімен ерекшеленеді, қандай артықшылығымен көзге түседі деген келетін болсақ, ең алдымен ол біліммен, яғни өзінің интеллектуалды қабілетімен алғы. Сондықтан қазіргі таңда мына компьютер басты заманнан қазір кітап оқуға, кітапқа деген құштарлық артуға тиіс. Өйткені жаңа кезінде Абай атамыздың өзі айтып өткен, артық білім кітапта деп. Сондықтан кез келген ерінбеген оқырманға ол кітаптың ішінен шығып қаншама қазына дүниелер бар. Қазіргі интернетте таппайтын дүниелердің барлығы осы жаңа архивтерде шаңбасқан кітаптардың арасында жатыр. Кітапханалық көрме бұл бір қатарға кездейсоқ жинала салған туындылар жиынтығы емес. Ұйымдастырылуы оңай болып көрінгенімен, көрме оқырмандармен жүргізілетін жұмыс бағыттарының ең күрделісі. Оқырманды кітап оқуға шақыру, зияткерлік және шығармашылық жұмысқа тарту Абай атындағы кітапханасында ұйымдастырылған көрме соның бір дәлелі. Көрме жұмысы қаңтардың 27-сіне дейін жалғасады. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.